Tulparıңыздың тұтынатын азығы таразға келді. Иә, біз айтып отырған көпшілікті күттірген сұйытылған газ. Есте болса, осыдан санаулы күн бұрын қалада автогаз тапшылығы бойынша тұрғындардың шағымдары туған болатын. Тіпті жүргізушілер әр бекетке барып, көгілдір отын таппай әлекке түскен еді. Ендігі сол проблема лезде шешімін тапқандай. Қазір бағасы қалтаға салмақ салмайтын болған соң жеңіл көліктердің басым бөлігі сұйытылған газға ауысып алғаны белгілі. Бірақ көгілдір отынның тапшылығы бізде анда-санда болып тұрады. Көліктерінің азығының жоқ болуы қала жұртшылығына бастапқыда оңай тимеді. Жүргізушілер әр бекетке сандалып, әлекке түскені әлеу желіде желде есті. Автогаз құю бекеттерінде сұйытылған газ лимитпен немесе тек талонмен саудаланғаны анық байқалды. Иә, осы даже 2-3 күндей болды, газ болмады. Сонымен бензинмен жүрдік. Бензин қалтаны ұрды. Рейстер машина көп жетті. Сонымен бүгін газ беріліп, шүкір, жақсы болып қалды, қайтадан газға өттік. Десек те түйткілдің түйіні лезде тарқады. Бір жеті өтпей қойылған проблема қалыпқа келтірілді. Анығында облыс орталығында сұйытылған газ еркін шектеусіз сатылуда дейді мамандар. Бірақ өңірдегі 212 автогаз құю бекеттерінің барлығында көгілдір отын 100% емін еркін саудалануда деуге әлі ерте секілді. Ал жауаптылардың сөзіне сенсек, аталған мәселе біртіндеп шешіліп жатқанын жеткізді. Бізде Жамбыл облысына 2022 жылдың 1990 айына облыс үшін Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі тарапынан 5000 тонна сұйытылған мұнай газы бөлінген болатын. Бүгін таңда бізде облыста 13 мыңнан астам газбен, автогазбен жүретін автокөліктер тіркелген. Яғни ол біздің Жамбыл облысының қажеттілігін толық көлемде жаба алмайды. Күнделікті түрде тұтыну көлемі өсуде. Біздің есептер бойынша бүгін таңда Жамбыл облысы үшін әр айдың өзіне 7-8 мың тонна аралығында сұйытылған мұнай газ керек. Нақтылы кезеңде облысқа 8 вагон сұйытылған мұнай газы жеткізілсе, алдағы күндері тағы 13 вагон әкелу жоспарлануда екен. Бұл бағыттағы жұмыстар әлде жалғасады дейді жауаптылар. Ал келер жылдың ортасында автогаздың бағасы тағы да өзгеріп, шарықтауы бек мүмкін. Дәурен Долдырбай, Ермек Асаубаев, Айқын Ақпарат.